Ассаламу алейкум, құрметті тыңдарман. Бүгінгі біздің 5-ші сабаққа қош келдіңіз. Бүгінгі сабақтың атауы ол үйдің шамы деп аталады. Бұл жерде біздің қозғайтын тақырыбымыз үйленудің мақсаты деген. Яғни үйленген жігіттер бар, тұрмыс құрған әйелдер бар. Сол сияқты болашақта отбасын құрамыз деп жүрген жастар бар. Солардың кез келгеніне мынадай бір сұрақты қойсаңыз, не үшін отбасын құрдыңыз? Құрған кісілерге, немесе құрмаған кісілерге не үшін отбасын құрасыз деген кезде көп адамдар осы сұраққа қиналып қалады. Осы сұрақты өзіңіз қойып көрсеңіз болады. Бірінші кезекте өзімізге қойып көру керек па деймін да. Сіз егер отбасын құрған адам болсаңыз, не үшін құрдыңыз? Адамдар ойланып қалады. Өйткені жауап беру қиын да бұл сұраққа біраз адамға. Айтпағым, отбасын құруда негізгі себептердің бірі ол жүрек тыныштығы болып табылады екен. Осын адамдар енді іштей осы нәрсені қалайды, осы нәрсені іздейді. Ол дегеніміз отбасын құрғаннан кейін жүрегінің тынышталуы. Яғни мысалы ер адамды алатын болсақ, түзде жұмыс істеуі мүмкін, бір физикалық жұмыстар жасап, шаршап келуі мүмкін. Немесе оймен бір жұмыс жасап, мысалға деймін, әртүрлі жұмыстар болады ғой. Келіп, шаршап келген кезде үйде моральдық тұрғыдан демалу. Яғни бүкіл сол шаршағанның бәрі басылу, шаршағаны ұмытылып, жүрегі тынышталуы. Сол сияқты әйел адамға дәл солай. Үйінде жүрегінің тынышталуы. Яғни әсіресе күйеуі келген кезде, күйеуі үйіне кешке оралған кезде әйел сыртта жұмыс істей ме жоқ, үйдегі күйбелең тіршіліктің арасында жүре ме деген сияқты, бірақ күйеуі келген кезде жүрегінің тынышталуы өте маңызды екен. Мысалға дейік, бір жігіттер болуы мүмкін, ер азаматтар үйленген, одан кейін бір бақтыда жұмыс істеуі мүмкін да, бір 15 күннен дейік, 15 күн бақтыда, 15 күн үйінде болуы мүмкін. Ол жерде оған жағдай жасалған. Тамағы бар. Мүмкін үйінде жемейтін тамақ жеуі мүмкін. Сол сияқты оның жатын орны жағдай жасалған болуы мүмкін. Бүкіл енді жағдай бар да, орысша айтқанда условиясы. Бірақ солай бола тұра, сол жақтан тамақты, жылы тамақ ішеді, мысалға жатар орны, бүкіл жағдай бар бола тұра, оның жүрегі тынышталмауы мүмкін да үйдегідей. Яғни оны үйленген және осындай бір жүрек тыныштығы сезген адам, осы ләззатты сезінген адам біледі. Менің мысалы көп келтіретін бір мысалым, өзімнің көзіммен көрген нағашы атам мен нағашы әжемді айтам. Сол кісілерді қартайған шағында енді көрдік. Екеуі бір-бірінсіз шай іше алмайтын. Бүйтіп қараған кезде атам бір 80-нің маңайында, әжеміз, нағашы апамыз 70-тің маңайдағы кісілер, бірақ екеуі бір-бірінсіз шай іше алмауы, соншалықты бір-біріне байлануы және жүректерінің бір-бірінсіз тынышталмайтынын байқағандай болатын соны. Бұл жердегі мәселе, осы жүрек тыныштығы ер адам үшін де, әйел адам үшін де өте маңызды нәрсе екен. Егер біз жүрек тыныштығы, мысалға дейік, мынадай бір түсінікті болу үшін, мынау жүрек тыныштығы деп алайық. Мынау жүрек тыныштығы деген нәрсе болатын болса, осыны сезіну үшін, мысалға дейік, не істеуіміз керек? Бұл қалай жүрек тынышталады деген кезде? Бұған кәдімгі жұмыс жасалу керек екен. Бұның өзінің белгілі факторлары бар екен. Енді қараңыз, осы жүрек тыныштығы ләззатын сезінген адам біраз уақыт өткеннен кейін сезінбей қалуы мүмкін. Бірде бар, бірде жоқ. Кейіп кешуі мүмкін адам. Енді ер азамат ретінде, ер азаматтар туралы айтатын болсам, мынандай бір ер азаматтарды көреміз. Уақыт болған кезде немесе демалыстарда бір хоббилерімен айналысады ол. Аңға шығады, балыққа шығады, тауға шығатын адам, мысалы азаматтар бар да.
Яғни ол кісілер мысалы неше түрлі тауға шығатындар көп, иә, мысалға аңға шығатын, балыққа шығатындар көп адамдар. Бірақ соның ішіндегі барлығы емес, белгілі бір бөлігін алатын болсақ, соның ішіндегі бағана ер азаматтардың жағдайына келген кезде, олардың жүрек тыныштығын іздеп жүргенін көреміз. Сол хоббиінен. Және қызығы, біраз ер азаматтар осындай жерге әйелсіз барады ғой, байқасаңыздар, үйленгендер. Неге? Өйткені бәрі деп айтпаймын. Ол жерде мотив әртүрлі болуы мүмкін. Бірақ осы мен айтып тұрған адамдардың типі сол жерге барып бір жүрегінің тыныштығын тауып, бір дем алып, бүкіл шаршағаннан, үйдегі кикілжіңнен, басқадан осы жерге келіп, бір тауға шығып па, балықта отырып, бір жерде балықты аулаудың өзі бір керемет маңызды болмауы мүмкін оған, бірақ сол жерге барып жүрек тыныштығын сезініп қайтудың өзі үлкен мәселе де болған. Неге? Өйткені үйде бұл жүзеге аспай жатыр да, өкінішке қарай, біраз отбасыларда. Ал енді тағы да бір түрі бар, ер азаматтардың, ол жүрек тыныштығын зиянды заттардан іздеп кетеді, өкініштісі. Ол мысалы араққа салынып кетуі мүмкін. Яғни шаршаған кезде, моральдық тұрғыдан әбден қажыған кезде арақты ішіп алады да, сонымен ұмытып кетуі мүмкін. Сол нәрсені ұмытады да, қиыншылықтарды, проблема, жүрек тыныштығын тапқандай болады бір уақытша. Бұл әсіресе кеңес үкіметі кезінде көп кең етек жай, мысалы көп кездескен жағдайлар еді. Сол сияқты есірткіге тәуелді болу, яғни оны бірден тәуелділік пайда болмауы мүмкін, бірақ бір қолданып көріп, екі қолданып көру арқылы адам сол жердің бір жүрек тынышталғандай болып сезінеді, одан кейін байланып қалып жатады. Мысалға, мен білетін бір әйел бар, сол әйелдің шағымы, менің күйеуім қазір, бұрын ондай әдеті жоқ еді, қазір осындай бір жаман әдетке ұрынды, осыған байланды, қазір осыдан құтқара алмай жатырмыз. Яғни күйеуімді қалай құтқарсам болады деген ол кісінің жан айғайы бар да. Сондағы әйел адамның айтқан бір сөзі, білмеймін, көп адамға бір сабақ болады деп ойлаймын. Әйел адамның сөзі, күйеуімнің осындай жағдайға душар болуына менің де өзімнің үлесім бар екенін білемін дейді. Неге? Өйткені үйдегі қайталана беретін кикілжіңдер, ұрыс керістер, жүрек тыныштығының болмауы бағанағы нәрсеге алып баруына себеп болды. Бұл жерде біз әйел адамды кінәлап жатқан жоқпыз, бірақ ер адамның өзінің кінәсі, өзінің қателігі бұл. Айтайын дегенім, үйден жүрек тыныштығын таппаған ер азамат жаңағы есірткіден іздеп кетті да. Сол сияқты біреулер белгілі ойындарға тәуелді болады. Біреу казиноға кіріп кетеді, біреулер неше түрлі қазір букмекерлер ойындарға барып жатады мысалға. Тағы да өзімнің тәжірибемнен көрген бір мысал, ерлі-зайыптылар келді менің алдыма консультацияға. Сол кезде бірнеше жыл болған екен, өмір сүргендеріне, бірге тұрып жатқандарына, балалары бар деген сияқты. Сонда әйелдің айтқан бір мәселесі, шағымы күйеуіне. Енді осы соңғы бір 6 айдың ішінде кешке қарай отырып, түннің ортасына дейін компьютер ойынын менен отыратын болды дейді, ойнайды дейді отырып. Мен енді оған кедергі жасамаймын, отыра берсін деп. Сонымен отырады, түннің бір ортасына дейін отырады дейді. Енді таңертең жұмысқа кетуге бір жағынан аяйын деген сияқты. Не үшін десем білмеймін дейді. Мүмкін бұрын сондай болған шығар деген сияқты. Неге екен? Бірақ соңғы бір 6 айда, жарты жылда ғана пайда болды дейді бұл әдеті. Сөйтіп жігіттен сұрадым. Сіз осындай жаңағы енді өзі айтып берді, ойын тура осылай ойнаймын деген сияқты. Мотивті сұрадым да, не үшін? Не себеп сіз осы ойындардың мысалға ойнауыңызға десем, үйдегі проблемалар, үйдегі бір ұрыс керістің бәрінен бір дем алғым келеді дейді, ойымды бәрін бір сергіту үшін сол ойынға кірген кезде мұтам, осымен дем аламын дейді мен. Сонда қарасақ, жүрек тыныштығын үйден таппаған кезде, яғни ерлі-зайыптылардың өз арасында адам басқа жақтан іздеп кетеді екен де, өкініштісі. Ал осы жүрек тыныштығы дайым, яғни үздіксіз бола беру үшін не керек деген кезде, оған осы жүрек тыныштығы әр қарай жалғасу үшін
оны қорғайтын, оған дем беретін ол махаббат деген сезім екен. Яғни махаббат сезімі. Бұл махаббат сезімі болған кезде, әрдайым махаббат сезімі лаулаған кезде, бұл жүрек тыныштығы жалғаса береді екен тоқтаусыз. Ал бұл махаббат сезімі кішкентай ғана бір ұшқыннан пайда болды, екеуі бір-бірін ұнатты дейік, біраз уақыт жүруі мүмкін, сөйлесуі мүмкін, сөйтіп сол екеуінің арасындағы бір сезім болды, ұнату болды, жақсы көру болды, үйленді екеуі. Бірақ өкінішке қарай біздің қазір қоғамда көріп жатқан нәрселер көп жастардың махаббат тойға дейін ғана болып жатады. Яғни тойдан кейін жоғалтып жатқандар бар. Одан кейін оның неше түрлі сөздер бар бізде. Махаббат тек уақытша ғана, алғашқы айда ғана болады. Енді батыста түсінік бар, бал айы деген, орысша медовый месяц деген. Бірақ біздер бір ай ғана емес, бал өмірін қалаймыз ғой деймін бәріміз. Сол әйелменен, сол өзімнің ер адаммен таңдаған әйел адам ретінде болсын, ер адам болсын, бал өмірін аңсайтын болсам, онда маған бұл махаббаттың әрдайым болуы, мәңгі болуы маңызды. Ол үшін не істеуім керек? Ол үшін соған жұмыс жасауымыз керек. Яғни жылы сөз, қарапайым, жақсы сөз жарымыз. Мен сені жақсы көрем. Түрлі-түрлі сөздер, еркелету, оны әлпештеу, жаңағы өзінің деңгейінде деймін енді, жылы сөздерді айту, оған сыйлықтар сыйлау, оған оның қызметінде болу, сол сияқты оны қуандыра алу, кез келген бір жақсылықпенен, оған бір құрмет көрсету, осындай нәрселердің жалғаса беру арқылы махаббат сезімі лаулай береді екен. Енді бір ғалымдар айтады, махаббат сезімі ол тек 6 айдан әрі кеткенде 3 жылға дейін дегендей. Мен жеке өз басыммен келіспеймін. Өйткені бұл ғұмыршең. Бұны адам сол сезімменен өмірінің соңына дейін өмір сүруге болады, егер оған жұмыс істейтін болсақ. Яғни бұның өзі жұмысты талап етеді екен. Қанша мысалы ғашықтар бар ғой, үйленбей екі жаққа кеткен. Мысалға деймін енді. Олардың махаббат сол күйінде қалуы мүмкін, керемет болып. Бірақ өйткені теориядағы махаббатты ол практикаға түспеген. Яғни осыны практика жүзінде, тәжірибе жүзінде сол өзінің жақсы көрген адамымен, мысалға деймін да, бір шаңырақтың астында тоғысып, бірге өмір сүріп, сақтай алу осы махаббатты үлкен өнер болып табылады. Ал осы махаббат сезімі лаулау үшін оған мысалға егер от ретінде елестететін болсақ, оттың өшуіне қандай факторлар себеп болуы мүмкін? Жаңбыр, жел, мысалға деген сияқты. Оны қорғайтын, оны қоршап тұратын нәрсе ол жұмсақтық екен. Яғни жұмсақтық. Жұмсақтықтың антонимі не деген кезде ол қаттылық. Яғни осы жұмсақтықты біз өз арамызда егер орната алсақ, осы жұмсақтық біздің арамызда өмір сүретін болса, біздің қарым-қатынасымыз тек осы жұмсақтықтың негізінде орналасса, онда бұйырса махаббат сезімі де лаулай беруіне, әрі жүрек тыныштығының бола беруіне кепіл болады екен досы. Жұмсақтық дегеніміз не? Оның өзі жаңа айтқандай құрмет көрсету, жылы сөз сөйлеу. Жұмсағанның өзінде әперіп жерші емес, әпере саласыз ба? Одан кейін бізде мынадай бір керемет сөздер бар да енді, сиқырлы сөздер дейміз бе? Кешіріңіз, қиын болмаса, айып етпесеңіз. Оны бізде көшедегі бөтен адамдарға айту әдетке айналған, бірақ өзіміздің жанымызға жақын адамдарға айтылмайды да, ол бір айып сияқты. Неге? Ең жақын адамыма неге айтпаймын ол сөздерді? Және ол сөздер тегін. Ал бұның антонимі жаңа айтқандай кері мағынасы ол қаттылық. Қаттылық дегеніміз не? Ол дауыс көтеру, зеку, айыптау, оны қорлау, жамандау, шағымдану деген сияқты. Немесе оның туысқандары жайында
жаман сөздер айту, оған ұнамайтын сөздер айту, қол көтеру оның әр жағында деген сияқты осындай факторлар орын алған кезде, яғни жұмсақтықтың орны қаттылық болған кезде, онда махаббатқа автоматты түрде қауіп төнеді деген сөз ғой. Яғни әрі қарай махаббат сезімінің өмір сүруі, сүремеуі екі талай. Сондықтан да бағанағы айтқанымыздай, негізгі отбасын құрудағы мақсаттардың бірі ол адамдардың жүрек тыныштығын іздейтіні отбасынан, ер адам болсын, әйел адам болсын. Сонда ол жүрек тыныштығы орнығу үшін, яғни жүрек тыныштығы орын табу үшін, әрдайым жалғаса беру үшін махаббат сезімі лаулап тұру керек екен ерлі-зайыптылардың ортасында. Және ол өміршең, тек қана бізге байланысты нәрсе екен ерлі-зайыптыларға. Яғни бағана жауапкершілік деген, алдындағы өткен сабаққа бір байланыстырып кететін болсақ, яғни арамыздағы махаббат сезім маған байланысты деп әркім өзіне алатын болса, онда оның әрекеті де басқаша болады. Сол сияқты осы махаббат сезімін сақтау үшін осы жерде негізгі өте маңызды бір фактор бұл ерлі-зайыптылардың арасындағы жұмсақтық қасиеті екен. Сондықтан да әрбір отбасына жүрек тыныштығын тілейміз, және де махаббатымызды сақтап, бір-бірімізге жұмсақ болайық демекшімін. Сіздерге тыңдағандарыңызға, қатысқандарыңызға көптен көп рахмет. Сау саламат болыңыздар.